Ұлттық кеңес көтерген мәселелер сөз жүзінде қалмау керек. Жүйелі жоспар бойынша және нақты нәтиже үшін ғана жұмыс істеу керек. Яғни қазіргі қоғамдағы ең өзекті деген мәселелердің соңы қысқа уақытта өз шешімін табады. Қоғамдық сенім кеңесі мүшелері ұйымның қызметіне қатысты осындай пікір білдірді. Тамыз айында өтетін алғашқы отырыста біраз өзекті мәселе көтерілмек және жыл соңына дейін оның бірқатарын шешу жоспарланып отыр. Ұлттық кеңесте мемлекет тарапынан жасалынатын маңызды белгілі құжаттардың бастамаларының қоғамдық сараптамасы ғана жасалынады. Яғни жүзеге асырылатын бастамалардың қажеттілігін ескере отырып, сол бастамаларға қатысты қоғам өкілдерінің, қоғам белсенділерінің, сарапшыларының пікірлері қарастырылатын болады. Сондықтан ұлттық кеңес басқа да құрылымдарының несін функциясын қайталамайды. Бұл маңызды азаматтық қоғамдық диалог құралы ғана. Қазір азаматтар өте белсенді, әсіресе әлеуметтік желіде көп проблемалар көтеріп жатады, бірақ айтады қояды. Ол ешкімге жетпегесін адамда ішіндегі ашу, ренжісі қалып қояды. Ал егер мысалы сол жерде айтылған нәрселердің барлығын жаңағы жинақтап және осындай үлкен мемлекеттік деңгейдегі кеңеске ұсыныс жасайтын болса, арнайы жұмыс тобы құрылып, жаңағы қате шешімдер дұрысталып, кейбіреулер орнына келтіріп, жаңағы дұрыс емес шешімдерді мемлекеттік органдар мойындап жатса, мен ойымша ол тиімді болады. Ұлттық қоғамдық кеңес сенім кеңесінің құрамына белсенді жастар да кіріп отыр. Олардың бірі Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, Жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысының көшбасшысы Максим Спаткай. Ол қазір студиямен тікелей байланысқа шықты. Максим, қайырлы таң. Жас буын өкілі ретінде айтыңызшы, жастар ұлттық қоғамдық сенім кеңесінен не күтеді? Қандай өзгерісті қалайсыздар? Жалпы бізде елімізде оған дейін де сондай алаңдар болған, бірақ та бұл кеңестің бір маңызды ерекшелігі бұл жалпы ұлттық күн тәртібі. Яғни оған дейін сондай алаңда біз тек нақты саласын, я болмаса нақты бағыттардың мәселелерді көтеріп, олардың шешу жолдарын тапқанбыз. Енді ешқандай мәселелер шектелмей, біз жалпы халықтық деңгейіндегі мәселелерді айтып, одан кейін ашық түрде айтып, одан кейін олардың шешу жолдарын табамыз деп кәміл сенемін. Және де бұл кеңесті мемлекет басшысының өзі басқарады. Яғни бұл жастарымызға, басқа да Қазақстан қоғам өкілдеріне, мемлекет басшысына өз проблемаларды, мәселелерді жеткізу үшін үлкен мүмкіндік бар деп айтуға толық негізі бар. Және де біз жастар ұйымы тарапынан жастар жылының аясында нақты мәселелерді көтереміз деп қойдық. Тамызда кеңестің алғашқы отырысы өтпек. Өзіңіз қандай ұсыныс әзірлейсіз? Жалпы сол жастар ұйымының өкілі болғандықтан сөзсіз жастар жылының аясында келесі жыл еріктілер жылы, яғни волонтерлардың жылы болады деп белгілі. Сондықтан осы жастар саясаты бойынша бізде кейбір нақты ұсыныстар бар. Бірақ та бұл тек қана кеңестің отырысында ғана емес, кеңестің отырысына дейін де жұмыс топтардың отырыстарда болады. Соған біз тек кеңестің мүшелері ғана емес, жастардың көшбасшылары, осы саладағы сарапшыларды де шақырамыз деп ойдамыз. Сондықтан олармен бірге нақты мәселелерді айтып, оған дейін кеңестің отырысына шешу жолдарын, механизмдерін ұсынамыз деп ойдамыз. Максим, жауабыңызға рахмет. Тікелей байланыста болған сарапшы, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, Жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысының көшбасшысы Максим Спаткай болды.